Сәлеметсіздер ме? Егер де сіз тоқып жатқан кезде мына секілді қате тоқып қойсаңыз, қайтадан сөгу керек болды деп еш уайымдамаңыз. Тоқып жатқан қатарды сол жерге дейін тоқып алыңыз. Осы қате кеткен қатарды толығынан керек жеріне дейін сөгіп шығыңыз. Міне, біз сөгіп алдық керек жерге дейін. Одан соң тоқу үшін бізге ілмекпен тоқыған ыңғайлы болады. Ілмегімізді аламыз. Бірінен соң бірін жоғары қарай көтере отырып іліп шығамыз. Екіншісін қатар тоқыдық. Үшінші қатарды тоқыдық. Міне, ең соңғысын іліп аламыз. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, барлығы оң тоқылды. Енді қатарды толықтай аяқтап шығамыз. Бар болғаны осы. Ақпарат пайдалы болса, лайк басып, каналыма тіркеле кетіңіз. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.